Сәлем құрметті көрермендер, ютуберлер, бизнесмендер, барлықтарыңызға сәлем. Менің есімім Мейрамбек, менің баламның есімі Бек Сұлтан. Ютубтағы лақап аты Бек Абой. Қазіргі таңда Ютубта Мейрам ТВ каналының авторы, яғни мен өзім сыйлыққа тартқан бұл балама сол каналда. 360 мың подписчигі бар. 363 мың. Бүгінгі тема, яғни балаңызды ютубқа түсіре отырып, қалай айына 200 мың, 300 мың теңге табуға болады. Сол туралы айтатын боламыз. Бізде Бек Сұлтанның каналын қазір мен сіздерге көрсететін боламын. Экранымды көрсетіп. Мінекей. Мейрам ТВ каналы, 363 мың подписчик. Бұл канал қанша тауып жатыр айына? Мінекей. Қазір аналитикадан көрсететін боламыз. $917 түсіпті. Ең соңғы 28 күнде теңгеге айналдырған кезде қанша теңге екенін кәсіпкерге көрсететін боламын. Бұл теңге $917. Бек Сұлтанның каналы 394 мың теңге түсіріп жатыр. Қалай сіздерді өздеріңіздің балаларыңызды жай ғана видеоға түсіріп ақша табуға болады? Оны сіздерге бір мысал келтіретін боламын. Ол енді көбісіне қиын болып көруі мүмкін, шын мәнісінде одан оңай нәрсе жоқ. Мысалы, мен Бек Абой деп терем ютубқа. Бек Сұлтанның видеолары шығады. Бек Абой ғашық болып қалды, әкуімді қайтар деген видео. Бек Абойның әпкесін ұрлап кетті. Жаңа кино деп жазылған. 1.800.000 просмотр жинаған. Мынандай вайндар. Яғни бұл жерде біз не істейміз? Жай ғана оқиға құрастырамыз. Одан кейін оқиғаның идеясын қайдан аламыз? Неше түрлі блогерлер бар. Мысалы, кім? А4. Тағы да? Кобяков бар. Глент бар. Тағы да қандай блогерлер бар? Серега бар. Тағы да біреуін білетін едім, ұмытып қалдым. Ондай блогерлер өте көп. Жай ғана солар не істеп жатыр? Солардың оқиғаларын алып, тура сондай оқиға құрастырып, камераны алып, қиындатпаңыз, жай ғана телефонның камерасын алып, видео түсіресіздер, монтаждап қысқартасыздар, оны ютубқа жүктейсіздер. Оны жүктегеннен кейін ютубқа сразу просмотрлар бола қоймайды. Оны определенный ең бірінші қадамдары, инструменттер, ол WhatsApp арқылы таратасыз, таныстарыңызға таратасыз, ата-аналар чатына таратасыз дегендей, өзіңіздің балаларын араласатын кругына таратасыз. Ол ең бірінші просмотрларға әсер етеді. Ал одан да көп просмотрлар жинау үшін қосымша инструменттерді үйрену керек. Қосымша инструменттерді үйренгілеріңіз келсе, маған осы Instagram шығады, қазір Мастер Мейрам деген неде тұр, описанияда және комментарияда тұр. Соған өтіп, дайректке жазсаңыздар болады, инструмент үйренгім келеді деп ютубтан. Біздің мамандар сізге хабарын береді, қалай инструмент үйренуге болады. Жалпы қалай қанша ақша табуға болады? Біз енді қатты акцент салыватқан жоқпыз, именно балалардың несіне, өткені мен қолым тимей жатыр өзім Бек Сұлтанды түсіруге. Бірақ арнайы мамандар жалдадым, всегда түсіріп отыратын. Қазір кім режиссерің? Мұқағали ағай режиссер, өзі әртүрлі каскадер, бұрында агент Алина киносының бас қоюшысы, бағым төбелестерді қоюшысы. Жалпы сізге не пайда балаңызды түсіргеннен? Ең бірінші, ақшаңыз көбейеді әрине. Екінші, балаңыз танымал болады. Қазір көшеде балалар тани ма сені? Қалай таниды? Бек Абойсың ба деп. Жасың қазір нешеде? 8. Қанша жастан бастап түсе бастадың? 3 жасынан бастап түсе бастады. Ең бірінші вайны қанша просмотр жинады? 2 миллион ба? Просмотр жинады. 2 миллиондай просмотр жинады. Ол вайнның аты Братандар, Қазір көрсететін боламыз. Ей, Батюшка, бегей! Жасың қаншада тұрмын осы кезде? Ата-аяу қайда? Ассалаумағалейкум. 3 жасында киноға вайнға түскен. Әлі күнге шейін әртүрлі киноларға, челлендждерге, оқиғаларға түсіріп отырамыз. Біреуінде өзім түсіремін, біреуінде арнайы мамандар жалдаймын. Жалпы
Бағана айтқандай, қандай пайда? Ең бірінші ақша түсіреді бұл видеолар, екінші танымалдығы артады, үшінші баланың өзі камераға сөйлеп, халықтың арасында өз ойын еркін білдіріп, және таза сөйлеп үйренеді. Солай ма? Иә. Молодец. Әрдайым вложенияны өздеріңіздің біліміңізге салыңыздар, бала шағаларыңыздың біліміне салыңыздар, танымалдылығына салыңыздар, ашылуына салыңыздар. Және әрдайым үздіксіз даму үстінде болыңыздар. Бағана айтқанда мен инстаграмыма жеке жазып, құпия инструменттерді алып дамимын десеңіздер, инстаграмға плюс жаза кетіңіздер дайректке. Біздің мамандар міндетті түрде сіздерге жауап беретін болады. Келесі видеода кездескенше сау, сәлемет болыңыздар.